Аққұмдық ұстаздар интернет іздеп шарқұрып жүр. Ал ауыл мектебінің бір ғана компьютері байланысқа қосылған. Оның өзінде санаулы айына 10 гигабайт қана беріледі. Мұғалімдер мұның бір аптаға жетпей таусылып қалатынын айтады. Салдарынан оқушылар информатика сабағын тек кітаппен оқып жүр. Әзір бізге оқушылар интернетке кіруге мүмкіншілігі жоқ. Сондықтан бізде бір точка, оның өзі жаңа сіздерге айтып өткендей, оқушылар тек қана теория жүзінде кітаппен жұмыс және компьютермен жаңағы жұмыс жасаймыз. Практика өтпейді. Практика жоқ. Интернет практика жоқ. 10 гигабайт дегеніңіз қаншадан ба, қанша күнге жетеді? 10 гигабайт бізге соны 30 күнге жоспарлап берілген. Сол 30 күнге ол жетпейді, бір бізде 3 күн, ары барса 4 күнге жетеді. Одан кейін ары қарай мәжбүрліміз көрші ауылға баруға. Ауылдағы 30-дан аса мұғалім жұмысы біте салысымен үйіне емес, көрші ауылға асығады. Өйткені электронды күнделік толтыру керек, ал оны толтырмаса, рейтинг төмендеп, артынан өздері сөгіс арқалайды. Сондықтан олар амалсыз көше жағалап, интернет іздеуге аттанады. Ал әртістер, жол қауіпсіздігін сақтап, бүгінгі сабақты жақсылап белгілеп қайтыңыздар. Жұмыс бітті. Енді бір-бір ноутбук көтерген ұстаздар такси тауып, арасы 10 шақырым жердегі Алтынтөбе ауылына аттанады. Олар мұнда көше бойына жайғаса сала, бір күндік есебін толтырады. Жауын жауса, сондағы туыстарына баруға мәжбүр. Ал бұл қып-қызыл шығын, дейді педагогтар. Егер адам көп болса, біз 200-200 теңгеден шығарамыз. А егер бір өзім болса, 1000 теңге беремін бір күнде. 500 теңге, 1000 теңгеден артық. Таныстар болса, арзандатып алады. 90-ның соңында, басында отчет жасаймыз ғой мектептің 90-ды қорытып. Сол кезде біз түнгі сағат 12 бірге дейін істейміз. Балашаға үйде қараусыз қалады. Не мектепте емеспіз, не үйде емес. Жұрттар күледі. Аққұмның мұғалімдері цыган сияқты жүреді дейді, немесе қыдырып жүреді, бұларға рахат дейді. Бізге рахат емес. Қараусыз балашаға мектепте отырсақ жақсы емес пе? Жұмысымыз көп нәрсе істейміз мектепте отырсақ. Уақыт жолда кетеді. Қайтарда жаяу жалпылап қайтамыз. Жауапты мамандар базалық станцияның дұрыс орнатылмағанын алға тартты. Оны жөндеу жайында бірнеше рет ұсыныс жіберіпті, алайда нәтиже жоқ. Олар мәселенің шешімі талшықты оптика желісін тарту деп отыр. Құдай қаласа, ағымдағы жылы или ендігі жылы оптика желісін жүргізу жұмыстарын жүргізеді. Сол кезде базалық станцияның сапасы жақсарады деген үміттеміз интернет желісінің. Егер жаңа оптика жүргізген кезде базалық станцияға жаңа оптика желісін тартып апару арқылы базалық станция модернизация жасап 4G байланыс желісіне қосуға мүмкіндік болады. Аққұм ауылында интернет келер жылға дейін болмайды. Сондықтан мұғалімдерге электронды күнделікті толтыру үшін әлі де күн сайын көрші ауылға қатынауға тура келеді. Әсел Мәлік, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Тәйеуімен аяқтайсың ғой? Иә. Well.